Ерлан Қошанов парламент мәжілісінің төрағасы болып сайланды. Бұған дейін ол президент әкімшілігі басшысының қызметін атқарып келген, сондай-ақ орталық сайлау комиссиясы Нұрлан Нығматулиннің өтініш беруіне байланысты оның өкілеттігін мерзімінен бұрын тоқтатты. Бұл туралы комиссияның бүгін өткен отырысында белгілі болды. Биыл мәжіліс спикері болғанына 10 жыл толған Нұрлан Зайроллаұлы 3 шақырылымға төраға болған. Елімізге, халқымызға қажетті сапалы заңдар қабылдау жолында бірлесіп аянбай еңбек еттік. Маған осы жылдарда бірнеше лауазымдық қызметті сенімен тапсырып, әр қашанда қолдау көрсеткен үшін шын жүректен алғысымды білдіремін. Орталық сайлау комиссиясының қаулысымен парламент мәжілісі депутатының бос мандаты Нұр Отан партиясы қоғамдық бірлестігінің мүшесі Ерлан Қошановқа берілді. Осыдан кейін депутаттар Ерлан Жақанұлын парламент мәжілісінің төрағасы етіп сайлады. 59 жастағы Ерлан Қошанов бұған дейін азаматтық авиация комитетін премьер-министрдің кеңсесін басқарған. Қарағанды облысының әкімі әрі 2019 жылдан бүгінге дейін президент әкімшілігі басшысының қызметін атқарған. Өмір жолының бірқатар уақыты осы парламент қабырғасында өтті. Енді сіздердің сенімдеріңіздің арқасында әрі қарайда осы жұмысты, абыройлы жұмысты бірге жалғастырамыз деп мен ойлаймын. Парламент мәжілісіне жетекшілік ету, бұл әрине мен оны жақсы түсінемін, бұл ерекше мәртебе. Бұл Қазақстан халқы мен мемлекет басшысының алдындағы зор үлкен жауапкершілік.